Филиппин аралдарына соққы берген Фунг-Вонг тайфунынан 7 адам қаза тапты. Табиғи апат кезіндегі кісі өлімі ел астанасы Манилада да тіркеліп отыр. Сондай ақ шаһардағы метроға су толған, дүлей желдің кесірінен 500,000-нан астам тұрғын жапа шегіп, 200 мыңдайы қауіпсіз жерге көшірілді. Бірқатар аудандарда жарық өшіп, 50 шақты ұшақ сапары доғарылған. Ел аумағындағы 87 көлік жолы мен 5 көпір уақытша жабылды. АқШ-тың тайфундар жөніндегі ескерту орталығының мәліметінше, күшті жел ертең Тайвань жағалауына жетуі мүмкін.